Түркістандағы баскетболдан 10-11 және 14-15 жастағы қыздар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Балуан шолақ спорт кешенінде жалауын түрген ел ішілік жарыс қарашаның 11-19 аралығында өтіп, жеңімпаз команда анықталады. Баскетболдан жасөспірім қыздар арасында басталған ел чемпионаты әдегенен қыза түсті. Жарысқа келген әрбір команда бас жүлде үшін таласта бар күш жігерлерін салып жатыр. Баскетболдан Түркістан облысының аға жаттықтырушысы Жанат Арапованың айтуынша, спортшылар осы елішілік жарыс арқылы шыңдалып Қазақстан құрамасына алынады. Себебі осы жас ерекшелігі бойынша келер жылы Азия чемпионаты өтуі мүмкін. Жалпы мақсаты әрине ол баскетболды насихаттау, сосын кейін іріктеу, ұлттық құрамаға іріктеу қыздарды. Басты қарсыласымыз өте тәжірибелі, өте неғылы, ол жаңа Астана қаласы, Павлодар облысы, Ақтөбе облысы, Шымкент қаласы. Жалпы командалардың барлығы мықты. Осал команда бар деп айта алмаймын. Жарысқа еліміздің Астана, Алматы, Шымкент, Түркістан қалалары мен Павлодар, Ақтөбе, Жетісу, Түркістан облыстары және өңірдің Түлкібас ауданы, Сайрам ауданынан жалпы 12 команда келген. Тартысқа толы өтіп жатқан ел чемпионаты барысында алаң иелері Түркістан қаласы мен Алматы, Шымкент, Жетісу қалаларының бұрындылары бас жүлдеге таласып жатыр. Осы орайда Алматы қаласы командасының ойыншысы Жібек Тұрысбек чемпиондық титул үшін келгенін жеткізді. Біз осы әдемі Түркістан қаласына 2008-2009 чемпионатына келдік. Және де біз 3 ойын өткіздік, және біреуін ұтып шықтық. Қалған 2 ойын сәл қиынырақ болғандықтан біз ұтылып қалдық. Мен осы чемпионатты аман-есен өткізіп үйге қайтқаннан кейін ата-анама барып, осындай чемпионаттан опыт, қандай опыт алып келгенімді айтатын едім. Болашақта тренер болғым келеді. Баскетбол бәсекесін Түркістан облысының дене шынықтыру және спорт басқармасы ұйымдастырып отыр. Енді жеңімпаз командалар 19 қараша күні анықталады. Күнтуарым Бек, Асхат Мырзахметов, Алмаздана Бейгұлы, жаңалықтар.